ча-ча-ча-ча джайв самба. Бұл сөздерді естіген кезде әр қимылы шиырақ делебені қоздыратын би ойға оралары анық. Ал бишілердің қимыл қозғалысын одан әрі айшықтай түсетін кімді айтсаңызшы? Оларды кім және қалай тігетін жайлы ойланып көрдіңіз бе? Өз басым ойланбаппын. Бүгін көзбен көріп, сіздерге де таныстырмақпын. Біздің діттеген бағытымыз Көкшетау қаласы. Себебі дәл осында елімізде ғана емес, жарты әлемге өнерін паш ететін жұлдыздарды киіндіріп отырған шағын цех орналасқан. Мың бұралған бишілердің үлкен сахнада жарқырай түсуі шеберлігінен бөлек, үйлесімді киіміне де байланысты. Шағын цех мамандары айына 3000-нан астам би киімін тігет. Балалар мен ересектердің би өнеріндегі костюмдердің сапасына ғана емес, ұлттық менталитетке сай ашық-шашық емес, эксклюзивті болуына да аса мән беріледі. Бұл балалар киімінің тігісін жатық әрі денеге қонымды етіп тігуге арналған қос тігісті. Былай айтқанда қарапайым болғанымен созылғыш матадан тігілетін киімге қажетті машинка. Өйткені мата жырылғыш болғандықтан тігіс сетіне сөгіліп кетпеу қажет. Мұндай маталар үшін нейлон жіптерді таңдаймыз. Мата туралы айтып өтсеңіз, бұл матаға осы суретті қалай өткізесіздер? Әлде бұл дайын өнім бе? Жоқ, бұл дайын өнім емес. Бұл біздің ерекше дизайнымыз. Біз оны әдейлеп жасатамыз. Осындай матада ешқай жерде дизайн жасатпайды. Өйткені бұл өте қиын мата, оның құрамында өте көп резина бар. Бүкіл әлемде осындай мата тек қана бізде бар деп айталамыз. Мақтанышпен айталасыз? Иә, мақтанышпен айталамыз. Шынымен де басқа ешкімде жоқ па осындай? Жоқ, ешкімде жоқ. Өйткені осы матада жоқ, сурет жасата алады. Бірақ та осындай матада ешкім жасата алмайды. Өйткені бұл өте ерекше зат. Оны біз көптеген жылдар бойы жобалап келеміз. Қазір міне бірінші партия бізге келді. Соны осыдан енді жаңа коллекция жасатамыз. Кез келген елдің экономикасын қан тамыр жүйесі десек, олай болса, жеңіл өнеркәсіп бір салалық тамыр іспеттес. Өйткені шағын шеберханадан бастап, ірі фабрикаларға дейінгі өндірісте қаншама адам қызмет етеді. Біздің кәсібіміз негізінде 2000-ші жылдарынан ашылды. Ашылды. Қазір біз үлкен көлемдерде жасаймыз және тек қана Қазақстанда емес, және ТМД елдерінде, және де Европада өте әйгілі боп келеміз. Қазір бізде 15 адам жұмыс істейді, бірақ та осы спорт бал киімінің бағытында бізде 6 кісі жұмыс істейді. Қазір біз цехымызды кеңейтеміз, жаңа жұмыс орындар ашамыз. Өйткені қазіргі жұмыс істеп жатқан мамандар кішкене заказдар көп болғасын үлгере алмайды бәрін істеуге. Цех мамандары киім өндірісіндегі ширек ғасырға жуық уақыт ішінде отандық киім өндірісін әбден зерттеген. Осылайша 2020 жылдан бастап өзіне ұтымды саланы, яғни биге арналған спорттық бал би бағытындағы костюмдер шығаратын бағытты таңдапты. Бәсекелес ас саланы дөп таңдаған сияқты. Өйткені бұл кәсіпорын бүгінде елдегі спорттық би киімін өндіретін ірі өндірушілердің көш басында деуге болады. Күнделікті киімге сұраныс үзілмесі анық, бірақ өзіндік санаулы тұтынушысы бар саланы дамыту мемлекеттің қолдауынсыз мүмкін емес. Осы орайда шағын цехқа даму жеңілдетілген несие әрі мемлекеттік грант бағдарламалары таптырмас мүмкіндік болған. 2023 жылы біз мемлекеттік қолдау ұтып алдық, заманауи техника сатып алдық. Соның арқасында қазір заказымыз тез істелінеді. Мынау компьютер арқылы кестелеп тігетін машина. Бұл тігін машинкасы кез келген киімге өрнек салып кестелеп тігет. Мысалы, футболкалардағы түрлі жазба не сурет сияқты. Жабдықтарын жаңартып, жанданған кәсіпорын өндірісіне қан жүгіртіп қана қоймай, отандық өнімді жарнамалап, сатылымын арттыру үшін маркетплейс алаңдарын зерттеп, онлайн сатылымдарда қолға алыпты. Соның нәтижесінде алыс жақын елдерден тапсырыстарда қабылдай бастапты. Бұл бағдарлама үшін арнайы сыйлық. Рахмет, рахмет. Цех жұмысымен таныстық, басқа өңірлерді аралап, отандық өнімдерді таныстыру үшін қажетті бағдарлама атауы арнайы жазылған сөмке мен кепкада дайын. Аты айтып тұрғандай, бұл да Made in KZ.